Егер мен болмасам, жүк тасу, тамақ дайындау, кір жуу, үтіктеу, жазу, сурет салу, әртүрлі аспапта ойнауда қиынға соғар еді. Bir кезде кеуденің де шыдамы таусылып. Егер мен болмасам, сені ары-бері шан жаққа кім бұрар еді, деді мойын. Осы кезде қызу таласқан қол аралас. Мен бәрін басқарамын, менде көз, ауыз, құлақ, мұрын бар. Мен болмасам, адам ештеңені көрмейді, естімейді, есті де сезбейді, сөйлей де алмайды, тіпті аштан өлер еді. Бірде арман түс көреді. Түсінде оның дене мүшелері дауласады. Бас бірінші болып былай дейді: жер, су, күн, барлығыңызға да рахмет. Сіздердің арқаларыңызда мен тәтті жидек жедім, деп иіліп алғыс айтты. Маған да рахмет айтулар керек. Мен сәулелерім болса маса, оны кім жылытып қып-қызыл етіп пісірер еді. Көп бауыстады күн, қызу ойланып қалды да. Менше, маған кім алғыс айтады, деген тағы бір жуан дауыс шықты. Гүлірдеген, бұл кім, деді қыз жан жағына қарап. Бұл кім өзі, дейді қыз шошып кетіп. Осы кезде айналасынан алма-кезек түрлі дауыстар шыға бастайды. Мен сумын, мен ол жидекті суғардым. Соның арқасында ол үлкен әрі тәтті болып өсті, деді біреу сыңғырлай. Bir күні кішкентай қыз бала далада ойнап жүріп, шөп арасында қып-қызыл жидек тауып алады. Бірден қызығып жеп алады да: жидек, рахмет саған, дейді. Сен неге маған алғыс айтасың, деген нәзік үн шығады. Бақытын іздеп шыққанда, ертеде Джек деген бала ержетіп өміріміздегі өз бақытын табу үшін сапарға шығады. Үйінен көп ұзамай жатып ақ оған мысық кездесті. Жол болсын, әли болсын, қайда барасың? Өмірімдегі өз бақытымды. Бір ханзада өмір сүріпті. Ол нағыз ханшаға үйленуді армандапты. Яғни оның ойынша болашақ жары асыл текті. Оның баласы болмапты. Әйел екеуі еш шіркін, бір перзентіміз болса ғой, деп күнде армандайды екен. Bir патшам сұлу су жағасында. Үйі жалғыз бөлме болатын. Онда баяғы коросының сыймас заты шеберлік үстілі тұр. Онда ағаш сөргілеуі, тамақ ішуге болады. Ең бастысы қолға үлкен қоқыс. Көк теңіздің суы көкпен көк. Көктігіне қарап, көктің күлтеріне осынау ұшы-қиырсыз кең алпаққа шашып тастаған ба десің, суы мөп-мөлдір, мөлдірлігіне қарап